Бүгінде темір жол жүйесі аса қауіпті аймақ ретінде белгілі. Күн сайын темір жолда ірі апаттар, мыңдаған шағын оқиғалар болып тұрады. Оның бірі қараусыз жайылып жүрген малдардың салдарынан орын алып жатады. Мұндай жағдай жүк және жолаушылар пойыздерінің жұмысын кідіріп, жол жүру кестесінің ішінара бұзылуына келіп соғуда. Қараусыз малдың жиі темір жолға шығуы келесі учаскелерде орын алып отыр. Бірінші кезекте Екібастұз Шиделті, Екібастұз Қалқаман, Екібастұз Грес 2 және де Майқайын Үшқолын учаскелері. Тек қана Екібастұз жол дистанциясының аумағында осы 4 айдың ішінде жылжымалы құрамның 7 шұғыл тоқтауы орын алып отыр. Осының нәтижесінде жолаушылар тасымалдайтын пойыздар 3 сағаттан белгіленген жеріне кешігу фактісі орын алды. Бұл өз кезегінде вагон ішіндегі жолаушылардың діттеген жеріне уақытылы жетуімен және де басқа да қолайсыздықтарға әкеліп соғуда. Поезд қозғалысына кедергі келтіретін жағдайдың тағы бірі рельс бекітпелерінің ұрлануы. Шойын жолда апатқа әкеліп соғатын бұл жағдай адам өміріне қауіп төндіруде. Бүгінгі таңда темір жол бөлшектерін магистральдік желінің бас жолдарынан ұрлануы үлкен қауіп қатер туғызуда. Бүгін ғана темір жол монтерларының қырағылығымен Екібастұз Шиделті учаскесі арасында 183 дана рельс бекітпелерінің ұрланғаны анықталып отыр. Бұл тікелей пойыздың жолдан шығып кетуіне әсер етуі мүмкін. Енді есептеп қарасаңыздар болады, Екібастұз бен Нұрсұлтан қаласының арасында күніне мыңдаған жолаушылар тасымалдануда. Бұл бірінші кезекте адам өміріне тікелей қауіп қатер төнгізіп отыр. Соңғы уақыттары жоғары жылдамдықта келе жатқан поезд құрамасы белгіленбеген жерлермен өткен жүргіншілерді қағу жағдайлары да азаймай тұр. Тек қана сәуір айының өзінде ғана Павлодар магистральдік желісі бойынша орын алған қайғылы оқиғаны айта кететін болсам, 2004 жылғы туған жас қыз Жолқұдық станциясында вагон үстіне селфи жасау мақсатында шығып, электрлік тоқ арқылы денесінің 50% күйік шалып отыр. 2021 жылы Ерментау станциясында 2010 жылы туған жас бала көрсетілмеген жерден өтіп, қарсы келе жатқан пойыздың басуынан мерт болып отыр. Бұндай оқыс оқиғаларға көпшілік көп мән бере бермейтіні қынжылтады. Сондықтан темір жол аймағында қауіпсіздік ережелерін сақтауға шақырады Екібастұз жол дистанциясының ұжымы. Екібастұз жол дистанциясы ұжымы жан айқайын білдіріп, дабыл қағу мақсатында сіздерден келесіні сұраймыз. Бірінші кезекте балаларды назардан тыс қалдырмау, әсіресе жазғы демалыс уақытысында. Малды бағу және оны темір жолдан өткізуді тек қана белгіленген ережелер арқылы жүзеге асыру. Темір жол өткелдеріне жақындаған кезде абай болып, жарық және дыбыс сигналдарына өтпе кезекшісінің талаптарын орындауға, темір жолды кез келген жерден кесіп өтпеуге, белгіленген жерлермен ғана жүзеге асыруға, темір жол үстінде жақындап қалған пойыздың алдынан кесіп өтпеуге, электр сымдарына жақындамауға, темір жол қауіп келтіретін заттарды қоймауға және жылжымалы құрамға лақтырмауға сіздерді сұраймыз. Құрметті ата-аналар, балалардың өмірін сақтаңыздар. Темір жол бұл өте қауіпті аймақ және оны тек қана белгіленген тәртіп арқылы жүзеге асыруды сіздерден өтініп сұраймыз.